Кыргыз президенті Садыр Жапаров карантин шараларынан кейінгі Ақордаға келіп тұрған алғашқы мәртебелі мейманның бірі. Елдің бас сарайында оны Қасым Жомарт Тоқаев күтіп алды. Кыргыздың жаңа басшысы біздің елмен байланысты бұрынғыдан да тереңдетуге ниетті. Тіпті Жұбан ақынның бір шумақ өлеңін оқып елді елең еткізді. Садыр Жапаров мемлекет басшысын Кыргыз жеріне арнайы сапармен келуге шақырды. Ресми кездесуде тағы не айтылды? Шынар Асанқызын тыңдайық. Садыр Жапаровтың ел билігіне келгеніне бүгін тура 50 күн. Президентке сайланған бойда алғашқылардың бірі боп Қасым Жомарт Тоқаев арнайы шақырту жібергенді. Қырғыздың президенті мұны шоң мәртебе ретінде қабылдапты. Орталық Азия мемлекеттері арасында ең алдымен Қазақстанға баруға сөз берген уәдесінде тұрды. Бұл оның президент ретіндегі ең алғашқы мемлекеттік сапары. Жапаровтың жасы 52-де. Кыргыз саясатына 2005 жылдары депутат ретінде келіп, мемлекет басшысы деңгейіне жетті. Айыр-қалпақты ағайынның 6-шы президенті. Бұған дейін де қазақ-кыргыз басшылары жылына ең кемі 2 рет жолығып отыратын. 6-шы президенттің де алғашқы сапарының бағдарламасы ауқымды болып шықты. Сапарыңыздың рөлі, мағынасы айрықша деп айтуға болады. Себебі бұл сапар екі еліміздің арасындағы қарым-қатынасқа үлкен серпін береді деп сенеміз. Шынменінде халықтарымыз бір туған, Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы дәстүрлі достық бар. Тек қана одақтас мемлекетіміз Қырғызстан, Қазақстан үшін. Қазақстанда әркез аға тұтатын қырғыз бауырдың бұл жолғы ілтипаты да ерекше болды. Бауырлашандардың кездесуіне қатан қаттаманың тәртібі жүрмейді. Амандық саулық сұрасуының өзі саяси әріптестіктен көрі аға мен ін арасындағы байланысқа жақындау. Арадағы бауырластықты қырғыз президенті Жұбан Молдағалиевтің 4 шумағымен келтіріп өтті. Мен қазақпын, қырғыз ол туысқаным, бірге тартқан тарланның құйысқаным. Анамызда қаракөз бір қыз балким бөліп берген егізге уысманым. Мына ушул 4 сап ердин ичине ушул кыргыз менен казактын кандай эл экенин, кандай бири-бирине жакын экенин терең мааниде түшүндүрүп кеткен. Биз андан артык сөз менен муну қазақ менен қырғызға айтып жеткізе албайбыз. Кеңейтілген құрамдағы әңгіме салмақты тақырыптар төңірегінде өрбіді. Пандемия кезінде Қазақстан көрші елге барынша көмек қолын созған. Барын бұлдамай гуманитарлық көмек жіберді, медициналық құрал жабдықпен қамтамасыз етті. Мен жана менің командам сіздерменен конструктивті диалог түзуге ардайым даяр. Қырғыз Республикасы екі елдің бақуат тұрмышы үшін Қазақстан менен көп кырдуу кызматташууну тереңдетүүгө багытталган сырткы саясатын активті ұлантат деп дағы бір жолу ішендіріп кетемін. Сіздің қолға алған маңызды саяси және әлеуметтік экономикалық бастамаларыңыз елімізді жаңа табыстар мен биік белестерге жетелеп беруіне тілектеспіз. Жауапты қызметіңізге лайым сәттілік серік болсын. Осы орайда біз қырғыз ағайындарымызды қолдауға және жан жақты қолғабыс көрсетуге әрдайым дайын екенімізді атап өткім келеді. Биыл екі елдің де тәуелсіздігіне 30 жыл толады. Осы уақыт ішінде 180-ге жуық құжатқа қол қойған екен. Бүгін олардың қатары тағы 8 құжатпен толықты. Қазақстан Қырғызстанның ең ірі сауда серіктесінің бірі. Оған қоса Қырғызстандағы көш бастаушы инвесторлардың қатарына кіреміз. Біз соңғы 15 жылда бұл елге 1 миллиард доллардан астам қаржы құйдық. Қазақ инвесторлары қырғыз экономикасының маңызды салаларын өркендетуге, әлеуметтік ахуалын жақсартуға қомақты үлес қосып келеді. Қол қойылған 8 құжаттың сүбелісі саудадағы кедергілерді азайту, кеден салық органдары арасындағы байланысты реттеу, қазақ-қырғыз кәсіпкерлерінің алыс-берісін кеңейту үшін жақын күндері қазақстандық делегация Қырғызстанға арнайы сапармен бармақшы және шекара бекеттерінің өткізу мүмкіндігін арттыру үшін де арнайы шаралар қабылданып жатыр. Мысалы, ең ірі Қордай Ақжол бекетін жаңғырту жұмыстары соның айқын көрінісі. Енді жұрттың шекарадан қиналмай өтуіне жағдай жасалмақ. Бекеттің жабдықтары жаңартылды. 8 жолақты автожол салдық. Бұл жұмыс өз жалғасын табады. Паспорттық бақылау режимін жетілдірдік. Мұның барлығы екі ел арасындағы жолаушылар мен көліктердің санын едәуір арттыруға мүмкіндік береді. Қазақстан бұл нысанды жақын арада ашуға дайын. Келісім бойынша
қырғыз тарапы да тиісті жұмысты тез арада аяқтайтын болды. Келіссөзде су энергетика саласындағы келісім жайы да айтылды. Трансшекаралық су қорын теңдей пайдаланған абзал, өйткені ондаған миллион халықтың тағдыры да, тұрмысы да осы суға тәуелді болып тұр қазір. Бірақ Шу мен Талас өзендерінің аңғарын пайдалануда әзірге келіспеушілік туындаған жоқ, десті президенттер. Су шаруашылығы нысандарын қос елдің бірлескен комиссиясы бақылап отыр. Қазақстан бұл нысандарды жөндеу және пайдалану жұмыстарына жыл сайын қаржылай көмек көрсетіп отыр. Соңғы 10 жылда осы мақсатқа 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлдік. Абайдың шығармаларында «Еш қазақ, қырғыз бен қазақтың бір туғанына таласпайды» деген жолдар бар. Қос халықтың рухани туыстығын дәлелдейтін мысалдар жеткілікті. Бұл байланыстар Әуезов пен Айтматовтың, Жамбыл мен Тоқтағұлдың, Кенен мен Оспанқұлдың шығармасында да кездеседі. Қасым Жомарт Тоқаев өз сөзінде бүгін қазақтың әйгілі ақыны Мағжан Жұмабаевтың «Қырғыз таудың тарпаңы, қазақ қырдың құланы» деген жыр жолдарын мысалға келтірді. Мұның бәрі біздің арғы тегіміздің бір екенін аңғартады, деді президент. Президенттердің кездесуінде мәдени ағартушылық саладағы байланыс та тыс қалмады. Қазір Бішкекте Қазақстанның беделді жоғары оқу орнының филиалын ашу мәселесі қарастырылып жатыр. Ал Қазақстан үкіметі қырғыз жастарына бөлінетін білім грантын 10 есеге көбейтпекші. Сондай-ақ таяу арада Бішкекте Абай Құнанбаевтың, ал Елордада Манас пен Шыңғыс Айтматовтың ескерткіштері бой көтеретін болады. Шынар Асанқызы, Аят Елшін, Айдос Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар.